Assalamu alaikum kanalımızın kurucuları. Neki kanlı köl dikan pazarın kurtuşlar. Bu tazadan salınan nabes. Kanlı kölçülerin köbüsü biledi. Sırttan geletilerin biledi. Bu yüzü bir pazarımız var. Neki kolayga şükür hazırda ara hoşlanıp kastı. Osunday körünüşlerge ye bastı. Osunday nabesle kurulu bastı. Neki kaptallarımızda osunday tazadan salınan magazinlerimiz köbüsü batır. Dekhlarımızda salınıp atır da yerinde salınıp atkalları var. Neki mınan arca ülken yol. Arcağım ülken yol. Arca supermarket. Енді айтажағым, бұл жерде Миошиво оптым бақада, яғни көтер әкеп тұрғалар бар екен. Қазір соларды көрсетіп өтемін сіздерге. Неге әр түрлі миуе бар, овощ пауз өнімдері бар. Қазір біргелікте танысамыз. Ассаламу алейкум. Сау алейкум. Қалай сарма? Есе бақшыма? Сұрасы болады. Бір екі ауыз сәует алып барсақ. Неге күнде базар қыламыз деп отырсыз ғой енді. Құда қаласа. Миуенің түрі бар. Ситрус миуеден басталып, овощ бәрі бар. Келін бір шеттен басылайық та, ар жақта қаршық биязан басылаймыз. Енді сізде қандай миуелер бар, қандай овощтар бар, өзіңіз бір шеттен айтып берің қанеге? Картошка, яғни бұл ірі картошка. Әр кімнің несіне қарап, дидіне қарап, біреу среди картошка қалады, біреу ірі картошка енді әзір. Мынау пиязымыз, самарқанд пиязымыз, сақлауға болады, яғни мынау свекло, чеснок, мынау зеленлер, көк пияз, салатный лист, укроп, петрушка, мынау помидорымыз, енді помидорымыз білесіз, әзір теплица помидор бұл. Мынау капусталарымыз, яғни қызыл капуста, өзіміздің мясный капустамыз міне. Бұрышларымыз, қияр, яғни салатлық заттар бұлар. Енді бұларға өтсек ситрус миуелер енді. Апельсин, лимон, гранат, медовка, яғни медовик дейді, медовка дейді, яғни бұл мандариннің кішкентайы. Енді гәпіңізді бөлейін де, қазір ар жағын көрсетпей тұрып, мына картошка пиязды көрсеттік қой, бұлар қалталанып тұрыпты. Мәселен, той мерекеге аламан деушілер болса, не қыламыз? Көплеу аламан дейтілер болса, арзалау қылып бере аламыз ба? Бұлар бәрі, яғни оптым сенада. Той мерекеге де, ішіп жеуге де, яғни бұл жердің бәрі оптым сенада, сенасы. Сол арзан сенада, арзаластырған сенада береді. Сол үшін азыр той мереке беретілер көбісі азаған менен нөгіске яуымызда қойеле кетіп, бір екі күн бұрын барып әкеп қояды сұрықларын. Сол сенадан бере аласыз ба сіз? Нөгіске қойелеге барып, әуере болып жүрмесе, районымыз тұрғыларына, сондай сенада бере аласыз ғой? Район тұрғыларына, яғни осы базарда ашуда, яғни арзаластырылған оптым сенада береміз. Нөгіс сенасында, яғни бұның ішінде, яғни жаңа айтып отырсыз, мереке шығып қалса, не болып қалса, ол барып жүру шарт емес, яғни звонок етіп не қылып, телефонмен апарам, доставка қызметтеріміз бар. Районның ішлеріне. Районның ішлеріне. Алтынкөл, Қожаауыл, Табынкөл деген жерлерге апарып береміз. Апарып береміз, сап қозыларға да. Бір тойдың затын айтса, полный. Бір тойдың затын бәрін біткеріп бере аламыз. Яғни бұл енді қазір бұл жерде көргендеріңіз қалталы овощ нелері, палыз нелері. Басқа гүлдерім сол жерде базардан алса басқа гүлдерім сол жерде, яғни телефон арқылы байланысып, енді біздер көбінесе жаңағыдай магазинге зат тарқатуға жүреміз, базарлап кетіп қаламыз, яғни сондай жұмыстармен телефон арқылы адам болады бұл жерде. Яғни енді мәселен, сол жерде постоянно сатаман деушілерге жеткізіп бере аласыз ғой? Базар күні, үшінші қала күні, базар күні сол жерде азанда ерте район тұрғындары біледі, астын үйреніп жатыр, яғни тарқатылады бұл жерде саудагерлеріне. Енді және бір сұрау, бұл жерде қазір мәселен бағасын, пияздың бағасын, я болмаса картошканың бағасын айтқанмен, бұл сена ойнайды. Бүгінгі сенаны ертең сұрағанмен мүмкін ертең арзан кетеді, қымбат кетуі мүмкін. Енді пияз сенасына келетін болсақ, пияз өзімізде келеді, яғни бүгінгі күнде, қазіргі күнде 2800 сом отырды қалтасы. Енді картошка сырттан келетін болғаннан кейін біздер ол сенаға айта алмаймыз. Ол мүмкін арзан болып қалады, мүмкін қымбатып кетеді. Ол сенада, яғни қайтсе де бізге халыққа қолайлы мақсат қылу үшін, қолайлы шарт жарату үшін оптым сенада бере аламыз. Осы свеклалар, яғни айтып өткен заттар бар, енді ситрус миуелер, бұлар әмесі, яғни бұлар алмұрт, киви, құрманың түрлері ме, біреуге мәселен мынандай құрма жағады, біреуге мынандай құрма жағады. Яғни алма. Алманам әр түрлі. Алманам әр түрлі. Семейренгі, голден алма, қызыл алмаларымыз, баналарымыз міне. Енді алмалардың сенасы әр түрлі ғой. Сенасы әр түрлі алма бар. Бәрін біздер оптым сенада береміз. Яғни нөкіс сенасында бағасын
арзаластырып. Аха. Енді мына жерде себетке бір мощный қылып тұр, тақылап қойған екенсіз. Бұл не қыламыз? Қандай қыламыз бұны? Подарка ме бұл? Бұл енді бүгінгі күнде, мәселен, ел дейді, үрп әдетке айланған дәстүр дейді. Яғни себет апару, қыз ұзатқанда, мәселен, қыз айттырып барғанда, мәселен, осы себетті алып барады. Аха. Енді сол себетті мәселен ішлерін миуелімен толтырады. Мына көріп тұрған миуелеріңіз бәрі сол жерде бар, таулады. Мәселен, оптим синада беріледі және бәрі ол қымбат синадағы емес, яғни оптим синада осы себетте бар заттардың бәрі таулып сол жерде беріледі. Яғни бұл себетті қойғанымыздағы мақсат, яғни сол жерден салып кетсе, мәселен, себетлеріміз бонус есебінде алып кететін болса, береміз, бірақ қайтып әкелу шарты менен ыдысты. Себетті прокатқа алып жүрмейді. Прокатқа алып жүрмейді. Яғни сол жерден затлар алады, сол жерден пакеттер де бар, пакеттерінен береміз, қайтып әкеп тастайды, бірақ қайтып әкеп тастау шарты менен. Аха, сіздерден сауда істеген үшін бонус есебінде, иә? Бонус есебінде. Той өткеннен кейін, мерекеде өткеннен кейін қайтарып береді. Енді бір адам, мәселен, бір той үшін 150 мың сомға алып жүрмейді. Яғни біз халыққа және де қолайлы шариат жарату үшін сондай қылып жатырмыз. Постоянно пайдаланып болғаннан кейін, сатып алу шарт емес, иә? Сатып алу шарт емес. Қалеген түрдегі мейуені әкеп бере аламыз. Қалеген түрдегі мейуені әкеп бере аламыз. Яғни той мерекелерге бәріне свежийлей, әмме уақыт телефонласып, айтып, мәселен, сөйлесіп бере аламыз. Аха. Енді мына жағымыз неке склад. Бұның ішінде карский пиязы, басқа да нелерді сақтап отырды. Мына тарапымыз мейуе складымыз, иә? А, енді отша той мереке дегендей, мәселен, біреуге ақша жетпей қалады, біреуге есі болмай қалады. Яғни бұл тойдан кейіннен қаражатларын қарасып төлеп кетуге болады. Аха, затларды алып болған соң. Ол затларды алып болғаннан кейін, мәселен, той аман сау өткеріп алғаннан кейін есепласып кетуге болады. Негізі зорым ғана деген өзі оптим сенада. Нөкс қожел басқа жаққа барып алып жүрмейсіз. Карчық пиязыңыздан басталып, мына жерде көріп тұрған мейулеріңіз, көрмей тұрған мейулеріңіз болса да, общимыз болса да, бәрін жеткізіп береді. Қазір экранға телефон нөмірін жазып қоямын. Жаңа айтқандай, себеті бонус болады. Жаңағыдай қыз ұзату басқа нелеріңізге себетті апарсаңыздан болады. Сосын той мереке өткеннен кейін сенасын суммаларын, ақшаларын есепласаңыздан болады екен. Неге сіздерге қазір экранға нөмірін жазып қоямын. Неге Ұрфат 99-620-89-89, Атабек 90-574-18-48 деген нөмірлі. Жаңа айтып өттім, бұл базардың іші, Қаныкөл районы, орайлық базардың іші. Келе берісіле, мынау тазадан салынған навес. Өзі үлкен бір базарымыз бар Қаныкөлде. Соның ішінде сол жерде жайласқан екен. Ана мүйіштен кіріп келеміз де, мына мүйіште мінекей жазылып тұрды өзі алдында. Бір баннер қыстырылған магазин бар. Сол жерге келе бересіздер. Түсінбеген сұрауларыңызға экрандағы нөмірлерден байланысып сұрауларды алсаңыз болады. Неге жаңа айтқан, мынау мүйі өсіп жатырмыз. Ертең базарға таяқ. Ертең құда қалесе, қазір видеоны 2-ші күн түсіріп жатырмын. 3-ші күн бізде де Қаныкөлде базар болады. Соның үшін ертеңгі сату үшін әкеп қойған мейуелерім екен. Әр түрлі мейуелерін яшки қылып әкеп қойыпты. Құда қалесе, азында саудагерлеріміз осы жерден алып, мына жерлерде сатса болады. Базар күн түсіру үшін біздерге шауқын болады, адам көп болады. Соның үшін бей базар күн түсіріп жатырмыз. Келе бересіздер, қолдан келгенше жаңа айтқандай әр түрлі шариатларымыз бар. Ұрфат, шаршама, жұмыстарыңыз табыс болсын, қызметтеріңіз көп болсын. Сау болыңыз.